Достар, енді қалайсыңдар? Короче, бүгінгі біз видеода, білмеймін, осындай бір блок атты ойын ойнайтын боламыз, иә. Осындай бір блок дей ма, сондай қазір ютубта хит болған екен. Енді соны біз де ойнап көрейік құрсын. Енді бұл жаңа видеоның, короче, бұл картаның несі, секреті, типа мына нені сындыру керек и саған блок береді мынау. Не, көрдіңіздер ғой, да? Окей, мынау че, чего менде? А, все, болды, болды. Так, деревья. О, сундук, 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 сундук. Дерзко, дерзко, дерзко. Өйстіп енді отырамыз, енді сындырып, там өйстіп не ұйымдастырамыз. Так, не дейтін еді, жаңағы жер, осындай өзімізге зона істейміз и өйстіп осындай скучный заттардың бәрін істейтін боламыз, короче, иә. Ух ты, мынау не? Ух ты, ё, мынау не шыға берді ғой? Так, деревья. Ой, так, короче, енді бұл видеода тағы да бір тек қана бір блок қана ойнап қоймай, тағы да айтатын заттар бар. Сол заттарды айтамыз сіздерге, өйткені типа мен бұл бірінші каналыма салынатын видео ғой. Сондықтан енді бірінші каналда тек, основной каналда тек енді челлендж, там шейзи, стронг орданың балдарымен там челлендж ұйымдастыратын боламыз, тығылыспақ, там бірдеңе, Майнкрафт, мынау бірдеңе істейтін дейтін ше. Короче, сондайлар істейтін боламыз. Ал мен екінші каналым бар, сол екінші каналыма тіркеліп кетіңіздер. Екінші каналымда нелер шығаратын боламын, кәдімгі өздеріңіз білетіндей сериялар, там көп қой сериялар, сондай ойда бар сериялар көп, соларды шығаратын боламыз. Енді тек бірінші, осы бірінші каналда тек қана бір ғана серия шығатын болады. Оның аты типа андай, аты не еді, ауыл, аралдағы өмір дейтін, иә, аралдағы өмір дейтін бір қорқынышты серия шығады. Сендерге спойлер айтып қояйын, уже осы видеодан кейін уже шығару керекпіз осы сол аралдағы өмірді. И сендер соған лайк басып, комментарий жазып, там не қылып жібереді деген ойдамын да. Сендерден сондай активность күтемін. Короче, так, осындай сындырамыз енді. Ой, скучный видео болайын деп тұр ғой мынау конкретно. Негізі бұл видеоны мен дейтін там не еді, разговорный видео қыламын дегем, енді разговорный видео болайын деп тұр. И так, йоу, көріп тұрсыздар ма, менің скинді? Өте керемет, дерзкий скин да. Так, мына жаққа саламыз мыналардың бәрін. Так, грязь керек маған, мынаны мына жаққа салып қояйық. Так, а, жоқ, мынаны сындырып алайықшы, өйткені бір ыңғайсыз тұрып қалғанда да. Так, сындырып алайық, сындырып алайық. Аха, так, осылай қоямыз. И у, әдемі тұрып қалды. Вот, вот, міне, әдемі болды. Так, енді қосылған жерінен енді өстіп заттарды салып қоямыз да, мына тұрған бес грязімізбен өзімізге зона істейміз, иә. Ертең бұл видео әрі бір блок жалғасады. Мынау бір, е, ма, мен шаққа құлап кете жаздадым ғой. Мә, да анау шошқа, сен қуасың, не, басың істемейді екен ғой сен, иә? Е мое, ей, ит мынау, мә, еще итереді мына шошқа, прикинь. Е, ма, еще мынау дейтін Майнкрафттың 1.15.2 дейтін версиясы. Бұл версияны әлі ойнап көрмегенмін, там бірінші рет ойнап жатырмын негізі бұл версияны бар ғой. Так, бірақ та бір че то ыңғайсыздау ма, өйткені ше бір, бірақ плавносы өте керемет екен, қараңыздар. Өйткені так, мынадай, міне, shift істеген кезде андай камерада плавность бірдеңелер болады, өздеріңіз көріп тұрғандай. Көріп тұрсыздар ма, көрмей тұрсыздар ма, онда понятия не имею. Менде тек бірақ менде дейтін біраз заттар жинап қалыпты. Так, осымен зона істейміз, зона, зона, зона. Так, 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 да. Болды, енді смело отыра беруге болады, қорықпай, өйткені біз дейтін андай там. Так, а, айтпақшылай, мынаның бәрін сындырып отыра бермей, шамалы не еді, жаңа, міне, осындай саженец березы мен мынаны істейік. Так, мынараға тал өсірейік, мына жаққа, так, не, мына бұрышқа береза өсіреміз, қалғанын сап қоямыз конкретно. Ема, бірақ мына бір блок дейтін карта ұнап жатыр маған ше. Бірақ міне, бір көкпеңбек, не, көкпеңбек емес, мына бір аппақ бір слиток па, не дейтін еді мынау? Так, не, короче, комок глина, а, глина істеуге болады екен ғой бұнымен. Түсіндім, түсіндім, енді түсіндім, енді түсіндім. Ух, е, шошып кеттім ғой. Так, сиыр, сен адамды шошытпай конкретно былай тұрыңдар. Так, глинаны қалай істейді вообще то? Ей, ей, короче, білмеймін. Короче, осы тұрса тұра берсінші, ешқандай кедергі жасап тұрған жоқ. Так, зона, зона, зона. Енді өйткені зона істейміз, енді көп алыс қылып зона істеу керек, өйткені ертең бұл жерге үй салынады, там. И сарай, осындай қора, сондай салу керек, өте кереметтей қылып. Соны скоро алда күтіңіздер. Егер жалғасын қаласаңыздар, осы видеоның комментариясына түсіп, иә, түсір, тағы да түсір, осы видео қызық, шамалы қызықтау деп айтып кетіңіздер. То есть так, так, ток, так, так, ойбай, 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 қателік. Все, шамалы зонамыз үлкейіп қалды, иә. Так, ана жақта неше, тоғыз деревня, деревья, ай, деревья бар екен, ағаш там. Бұны салып қоямыз енді, бұл керек болып қалады бұл ағаштар. Так, пока что мына че то мына шошқаны жек көремін бар ғой. Шошқа, кетпе, құрыш. Так, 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 ах, е, көрінбей кетті ғой. Ну блин, блин, көреміз енді, осылай отырамыз, басқа не істейміз? Так, о, чего, тауық шықты бізде, тауық. Е, мынауың дейтін конкретно скучный видео екен ғой, иә. Е, енді түсірмеймін мына видео десең, түсіремін, но аз аздан түсірмесем, бір көп уақыт түсіруге болмайды бұны, өйткені бұндай видеолар скучный болады, тым скучный, иә. Так, менде уже неше, а, мен түсіндім. Типа сен сундук сындырған кезде саған там екі гүл, бір горшок, сосын бір ағаштың несі, жаңа саженеці, сосын тағы бір гүл береді екен да. Аха, түсіндім, түсіндім. Все, енді жаймен жаймен осы бір блоктың қыр сырын түсіне бастаған секілдімін бар ғой. Так, ой, четко. Так, еба, уже түн батып кеткен. Ана тұрған күнді қараңыздар, мынау күн, мынау ай. Ондайды обычный мирда көрмейсің енді, ондайлар тек бір блокта ғана көруге болады. Сондықтан давайте лайк бас, каналға тіркеліп отырыңдар. Енді әрі қарай қызық бола ма, болмай ма, білмеймін енді. Егер видео басынан, ух, ё, әрі жылжы, қой, қой, әрі жылжы. Так, қой, әрі жылжы, құлап қалма, ей, құлап қалма, қой, ей. Так, егер қызық болмай жатса, видеодан шығып, басқа видео көріп кетіңдер конкретно. Е, мынау конкретно скучный видео екен былай негізі бар ғой. Так, айтпақшы, достар, менде тағы да бір айтатын жаңалығым, өйткені менде қазір осы таңда BM 800 дейтін микрофон, иә, өте керемет микрофон екен бар ғой, маған ұнады конкретно. Но енді осы жаңағы немен, BM 800 пен неше түрлі видеолар түсіретін боламыз. Ей, күтіңдер конкретно осы каналдан. Если что, каналдың аты Лимбо Баймет, қалай еді, өзім де ұмытып қалдым негізі бар ғой. Так, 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 давай, давай, бір блок, блин, бір блок жетпей қалды. Ох ты ма, бірақ довольно таки біздің зонамыз дейтін үлкейіп қалды, иә, өте керемет. Енді неште нелер бар? А, так, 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 мына бүйтеміз. Так, былай істейтін бе еді? Так, а, иә, осылай екен. 12. Так, қай жерге істейміз, қай жерге істейміз? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті десең, бес блок қалды, екі блок қалды. Так та, екеуі қалды да. Осыны мынараға қоямыз и мынараға қоямыз. Так, мына саженецті басқа жерге орнатқан дұрыс болады ау. Енді мынараға бір есігі болғанда да, есікті қалай істейді? Ой, құдай, бұндайды білмейміз ғой біз, есік жасау дейтін. Так, по идее осы, а, все, найс, найс, жігіттер, жанып тұрған үміттер. Так, все, сиыр қамалды. Мына семенаны аламыз да, тауықты ертіп аламыз ғой өзімізден конкретно. Бері, тауық, ей, иди сюда, иди сюда, иди, входи, войди, войди, ё мое, кел, кел. А, все, молодец. Сен сиыр, сен осының ішінде жүр, короче. Так, қойды қалай шақырамыз? Қойды қалай шақырамыз? Так, қой, кел ал, кел ал, кел ал. Ой, келмейтін сияқты ғой мынау дейтін. Келсең, өзің кел деп тұр ғой конкретно маған. Мә, қойларың мықты қазір, қойларың. Майнкрафт 1.15.2-дегі қойлар өте ақылды қойлар. Мынау дейтін не деген видео мынау? Вообще скучно ғой. Просто мына видеоны мен разговорный ролик қылып шығарып отқан себебім, өйткені, опа, сундук, сундуктан не түсер екен бізге? Как обычно, гүлдер. А, жоқ. Короче, бірдеңе, короче. Бұны неге түсіріп отыр десеңіздер, өйткені менде енді бірінші каналымда қызықты видеолар шығармасам, аты жаңа сериал мериал дейтін, уже екінші каналға шығарып, екінші каналды дамытуым керек. Ух ты, екінші сиыр уже бізде да. Охо, де. Енді осы екінші каналға шығарып, осы сериалдар, жаңа там Том и Джерри, өздеріңіз қатты жақсы көретіндей Том и Джерри бар. Сосын қандай серия бар? Нубтың өмірі, сондай сериалдарды мен екінші каналға шығарам и екінші каналдан сол сериалдарды көретін боласыз. Ал бірінші каналдан там неше түрлі челлендждер, там не десем болады, тығылыспақ, орданың балдарымен бір блок, орданың балдарымен бірдеңе, орданың балдарымен бірдеңе, короче, түсініп тұрсыздар ғой, иә. Сосын осы каналдан сосын тағы бір не шығатын болады, оның аты «Аралдағы өмір» деп аталады, иә, «Аралдағы өмір». Там ужастик сияқты ғой типа. Енді сендерге спойлер айтып қойып жатырмын, уже балдармен уже съемкаға кірісіп кеттік. Там балдар дегенде Стронг екеуміз ғана сол съемкаға кірісіп кеткен. Сол енді күтіңіздер, достар, өте керемет дерзкий видеолар шығарамыз. Ол вообще топовый болып шығады, өйткені мен сендерге сөз беремін, өздерің білетіндей, мен ешқашан алдамаймын, ондай видео шығарудан алдамаймын. Так, у ё, ровно келді да, әдемі, әдемі. Так, енді мына қойларды қай жерге салу керек? Мына жерге. Енді мына қораны бұзу керек секілді бар ғой. Так, ана бүйтейінші, қараңыздар, достар, өте керемет момент. Yeah, boy, oh my God, қараңыздар, міне, 1.15 осындай. Так, возродиться, бізге осындай керемет заттар береді, верстак, там анау мынау. Так, ага, так, мына жақтан неше түрлі нелер істеу керек. Так, кирка, ой, кирканы не қылып істедім мен? Кирка бар ғой, в принципе, менде. Ой, енді бізге күрек керек, а то күрекпен істеп жалығып кеттім. Так, все, так, все, өйстіп тұрамыз, өйстіп тұрамыз, өйстіп тез алу үшін, чтоб да, өте керемет қой осындай дейтін. Так, ага, так, тоқташы, таймсет, бұл жақта таймсет жазыла ма екен? Так, блин, а, жазылады екен. Таймсет 0. Прикинь, мына жақта не жазылмайды екен? Тим дейді, тм дейді, тмс, мсг дейді. Ё-моё, ну чё за бар ғой, вообще түсінбедім. Так, вообще білмеймін, өзі таң атар, иә. Так, мен бұл 1.15 дейтін Майнкрафтты енді ойнап жатырмын, сондықтан бұның ішінде дым түсінбеймін, өйткені новый Майнкрафт бір шамалы бір түрлі енді деп айта аламын. Так. Ема, не деген ағаштар, ема, у мәш, уже ағаш шыға бастады, вообще земля шығып қалды, прикинь. Все, значит, жаңа 27 кетті да, үшеуіне да. Так, үшеу. Ой, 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 қателік, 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 қатемді кешіріңдер. Так, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13, 14, 14 та, 14. Так, все, понял. Так, ага, блин. Так, мен ағаштан құтыла алмадық қой конкретно бар ғой. Так, мә, құршы. Так, так, тың, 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 тың. Ой, ағаш. О, че-то мынау көп. Е, oh my God, мынау дейтін вообще сейф болды, сейф болды. Upgrading мынау бедрок шығып қалса, мынау енді сынбайды ғой бедрок, білесіздер. Енді қайтадан жаңа не дейтін еді, заттарды толтыру деген сөз бұл дейтін. Егер жаңағыдай жүрек шығып тұрған не шықса, онда бір жақсы бірдеңе түседі деген сөз. Көрдіңіздер ме, достар? Енді жаңадан обновление болғандықтан, енді бізге булыжник түсе бастайды, иә. Бұл бізге енді үй салып баста деп тұр ғой, конкретно айтып тұр бізге. Ема, че жаңа болған, білмеймін. Короче, достар, если че, ана БМ 800-тың жаңағы дауысын былай не істеп көріңіздер, оценить етіп көріңіздер, өте керемет па? Егер керемет болса, лайк басып, каналға тіркеліңіздер, өзіңіз біліп отырсыздар ғой да. Так, oh my God, не деген бітпейтін булыжники! Так, 20 булыжник. Және де мына жерге бір кішкене ғана үй салып қоймасақ, бізге болмайын деп тұр да. Так, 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 фундаментін қойып қояйық. Ой, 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 ой. Так, мынаны бүйтеміз, мынаны бүйтеміз, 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 бүйтеміз. Все, все, она меня, все, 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 все дейтін өлең бізге арналған. Так, қаңқаларын шығарып қояйық. Енді бұл видеода тек уже келесі видеода осы ненің салынып тұрғанын көретін боласыздар. Әлі слишком да болып кетті мынау, слишком сияқты да. Күтіп алсақ та болады ғой бізге. Осы болады. Мынау өте дәу болып кетті, слишком бар ғой. Так, так, ой, осы кейде ауыр, кейде қуып кететін бір осындай мышкамен айдалаға устроить етіп. Так, ага, все, осындай видео, короче. Так, мынараға, мына жер, так, осы жерге ма? Так, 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 короче, мына жерге істейін да есікті. Аха. Вот, өздеріңіз көріп отырсыздар, осындай қаңқасын, яғни, шығарып қойып жатырық. Мында екі жерін қоссамыз. Так, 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 все, найс. Міне, осындай бір, короче, осындай бір зат, короче, осындай бірдеңе істедік. Йоу, достар, если осымен біздің видеомыз өзінің аяғына жетті. Егер видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазыңдар. Негізі, достар, былайша скучный видео болғанымен де, бір блок дейтін өте қызықты, өзіңнің ойың дамытатын Майнкрафтта осындай видео. Сондықтан давайте, осындай видео қаласаңдар, давайте бір 100 ба сондай лайк жинап тастаңдар и комментарий.